My name is Дархан, and today we are going to learn English. Қымбатты көрермен, бұл ағылшын тілінде еркін сөйлеуді үйрететін сөйлесейік айдары. Және оның жүргізушісі мен Дархан Асқарұлы. Бүгін бәрімізге ең қымбат байлық туралы айтамыз. Жоқ, ақша емес. Сабағымыздың тақырыбы health, яғни денсаулығымыз жайында ағылшын тілінде айтып үйренеміз. Сабағымызды бастайық. Сіз шетелде демалып жүрсіз. Кенет өзіңізді нашар сезіне бастадыңыз. Please, call me a doctor. Please, call me a doctor. Өтініш маған дәрігер шақыртыңызшы. I don't feel well. I don't feel well. Өзімді нашар сезініп тұрмын. Я болмаса, I feel sick. I feel sick. Мен ауырып тұрмын. Hello. Please call me a doctor. I feel sick. Дәрігердің, what is the matter with you? What is the matter with you? Сізге не болды деген сұрағына, I have a cough. I have a cough. Жөтел басылмай тұр. I have a fever. I have a fever. Менің ыстығым көтеріліп тұр. I have a cold. I have a cold. Мен суық тигізіп алдым. I have a headache. I have a headache. Менің басым ауырып тұр. Hello, how are you? Hi, I feel sick. Please come here. But what's the matter? I have a cold. Okay, let's check. Осы кезде дәрігеріңіз nothing serious. Nothing serious десе, еш уайымдаудың қажеті жоқ. So, don't worry, it's nothing serious. Everything is fine. Yeah, don't worry. Okay, thank you. Bye-bye. No problem. Көз тиген шығар. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Good health is above wealth. Яғни, басты байлық денсаулық екенін ұмытпаңыздар. Ал біздің сөйлесейік айдарының өткен сабақтарын біздің YouTube каналымыздан көре аласыздар. Кез келген шет тілін үйренудегі басты ереже сол тілде көбірек сөйлеу екенін ұмытпаңыздар. Ағылшын тілінде еркін сөйлесейік.